Шығыс Қазақстанда 6000-нан аса тірі шаянды заңсыз тасымалдаған тұрғын ұсталды. Браконьер іс-шарасы кезінде полицейлер Құйған ауылдық округі Қызылту өзен өткелінде газель автокөлігін тексеріп, 6000-нан аса жәндікті тапты. Шығын көлемі шамамен 2 миллион теңге, 34 жастағы көлік жүргізушісі келісім жасалған кезде шаяндарды бетперде киген танымайтын адамдардан сатып алғанын айтқан. Аталған іс бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті 3 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін.